Утимит. Утимит. Не нәрсеге жетпейді. Көп нәрсеге жетін кіремейді. Аз ғой табыс деген. Жеке тағы қосымша табыс табамыз, одан басқа өте қиын балдарды. Үйлендіру керек, оқыту керек деген сияқты. Қазір тем бөлім мынандай қымбатшылықта. Жоқ. Не нәрсеге жетпейді сонда? Көп нәрсеге жетпейді. Мәселен, қандай мұқтаждықтарыңыз бар? Ну, на ремонт машины, например. Сосын, детсадқа сондай нелерге жетпейді. Оны қалай жеткізіп жүрсіз сонда? Ну, пока жеткізіп жүрміз, қарызға алып, там, подработка жасап. Түнде сол кешке шығып, таксовать етіп, сол екінші жұмыс жасап. Жоға әрине. Не нәрсеге жетпейді сонда? Жетпейді, кәдімгі газ бәрі қымбат қой енді. Элементарный балашаға, сенің жанияң шығысына баланың оқуы бар, күнделікті тамағың бар, бәрі қымбат қой енді қазір. Несиеге мысалы үшін қиналамыз, несиеге төлейміз жалақымызды. Ар жағында уже балашаға күнделікті тірлікке уже жетпейді. Үлкен қажеттікте осы бұрын біз меңземейміз ғой. Сол ертеден бабалар айтқан, ата бабалар, шайғаны қажетсе болады деп, сол күнделікті өмірге жетсе сол жақсы әңгіме. Мұқтаждықтарыңызға жете ма? А? Сол керек емес. Неге?